Жылдағы дәстүрге сай жергілікті полиция қызметі бір жылдық жұмыстарын қорытындылады. Есепті кезеңде тонау, ұсақ бұзақылық пен қоғамдық орындарда жасалған қылмыстардың саны азайған. Ал керісінше қылмыстарды ашу көрсеткіші жоғарылаған. Құрылымның бір жылда атқарған жұмысы жөнінде тұрғындар алдында есеп берген сала бастығы Манарбек Ғабдуллин осылай деді. Есепті кездесуге облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов қатысып, қала тұрғындарының сауалдарына жауап берді. Өткен жылы облыс аумағында 12 мыңнан астам түрлі қылмыс тіркелген. Талдаулар ауыр және аса ауыр қылмыстарын төмендегенін көрсетіп отыр. Дәл осы санатта қылмыстарды ашу бойынша тәртіп сақшылары республикада алдыңғы орында. 2017 жылы қабылданған шаралардың нәтижесінде мас күйде жасалған қылмыстардың саны 21,1%-дан 18,1%-ға азайған. Талдау көрсетіп отырғанда жергілікті полиция қызметкерлері соның ішінде учаскелік инспекторлардың еңбегі зор. Кездесуге қатыстырған тұрғындар да олардың халықпен бірлесіп отырған жұмыстарын жоғары бағалады. Дей тұрғанмен адам өліміне әкелетін жол көлік оқиғалары азаймай тұр. Көп жағдайларда ішімдік ішіп көлікті айдау немесе талапқа сай емес көліктермен алыс жолға шығу жағдайлары салдарынан қайғылы оқиғалар кездесіп отыратындығы жасырын емес. Кейбір аудандарда кәмелеттік жасқа толмаған жастардың қатысуымен жасалған қылмыстар да аз емес. Қылмыстардың 50%-дайы өзгенің мүлкін ұрлау бойынша тіркелген. Ауылдық жерлерде мал ұрлығына түпкілікті тосқауыл қою мүмкін болмай тұр. Жыл қорытындысы бойынша жалпы саны 127 мыңнан астам, соның ішінде мүлдем төзбеушілік қағидатын іске асыру бойынша 54 мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылықтардың жолы кесілген. Бәрі де былтырғы жылмен салыстырғанда төмен түсті. Бұл енді атқарылып жатқан жұмыстардың арқасында, соның ішінде жергілікті атқарушы органдардың халық болып, қоғам болып күресіп осындай жетістіктерге жетіп жатырық. Күн сайын облыс бойынша қоғамдық тәртіп күзетіне 800-ге жуық қызметкердің жартысынан астамы Орал қаласындағы тәртіпті қадағалайды. Өйткені қылмыстардың басым бөлігі облыс орталығында болатын көрінеді. Ал қылмыстарды анықтау мен ашу бойынша өткен жылы көптеп орнатыла бастаған бейнекамералар зор тиімділігін көрсетуде, дейді облыстың бас тәртіп сақшысы. Алдағы уақытта да атқарылар жұмыстар көп әрине. 2018 жылға біздер өзіміздің жоспарларымызды құрдық. Сол жоспарларда осы проблемаларды қалай шешу керек, қандай жолмен, не істеу керек біз болашақта, осының бәрін талқыға салып, халыққа жеткізім. Қоғамдық тұрақтылықты қамтамасыз етуде техникалық жабдықталуы мен мамандардың кәсіби біліктілігін арттыру күн тәртібінен түспек емес. Басты назар халықпен тығыз байланыс орнатуға аударылуы керек, дейді кездесуге арнайы қатысқан облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов. Көтерілген біраз мәселелердің мазмұны бұл құқық қорғау саласына қатысы жоқ деп қазір қарап отырмыз. Сондықтан да бұл ауыл әкімдерімен, аудан әкімдерімен кездескенде ол мәселелердің барлығы да міндетті түрде көтеріледі және болашақта қарастырылып, қайсысының шешімі табылатындарын барлығы өздеріңізге жеткізіледі. Кездесу соңында бас тәртіп сақшысы алдын ала учаскелік полиция пункттерінде орнатылған жәшіктерге салынған және WhatsApp әлеуметтік желісіне түскен сұрақтарға жауап беріп, халықтың ұсыныстарын тыңдады. Ұлық панелі Нұрлан Едеріп, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.